Астанада сұлу мен құбыжық ертегісі сахналанды. Қойылымның бұл жолға кейіпкерлерін кәсіби әртістер емес, ерекше дамып келе жатқан жасөспірім балалар сомдады. Даун синдромы, ДЦП, аутистикалық спектрі бұзылған. Саңырау балалардан құрылған кит мектебінде 25-тен астам адам бар. Олар демалыс күндерінде би билеп актерлық шеберліктерін шыңдайды. Біздің Қазақстанда көбінесе даун синдромы бар балалар, аутизм бар балалар, оларға арналған көптеген реабилитационный центрлер деген бар. Ол реабилитация өте жақсы көмектеседі, бірақ социализация жоқ. Социализация деген сөз ол басқа синдромы жоқ адамдармен, жай мектепте оқитын адамдармен олар араласпайды. Сол үлкен проблема, өйткені олар білмейді қалай сөйлесуге, қалай дос болуға, достарды олар таба алмайды өздері. Сондықтан бұл бірінші маңызы бұл жобаның ол достарды табу. Екіншіден ғана ол театр деген. Театр өйткені олар өз таланттарды ашады, балалармен өте солай ойнайды. Сондықтан біз театр дедік. Жасөспірімдер қойылымды сахналау үшін 1,5 ай дайындалды. Сәтті шығаруға 30-ға жуық ерікті қатысты. Олардың бірі Айдана Төребекова. Ерікті ерекше балаларға көмектесіп қана қоймай, кейіпкерлердің бірін сомдады. Айтуынша, қойылымдағы костюмдерді де өздері дайындаған. Біз көбінесе костюм тігумен сахналық қойылымдарға да әзірленуге де біраз уақыт кетті. Костюмдердің барлығы ол өзіміздің қолымыздан, жаңағы бізде қасқырдың, ыдыстардың да рөлін ойнайтын бар. Оларға да арнайы костюмдер керек. Ол костюмдерге дайындауға да біраз уақыт кетеді. Қойылым көрермендерді бейжай қалдырмады. Жастардың шығармашылығын тамашалағандар жоғары бағаларын берді. Бұл спектакль өте қызықты болды. Бұл проекттің жобаны жұмыс жасап атқанына 2 жыл болды. Былтырда біздің балаларымыз осында қатысқан. Өте тамаша қойылым жасады. Олар өздерінің мүмкіндігі шектеулігіне қарамастан өздерін қоғамда орында бір мүше екенін дәлелдей білді. Кит театры келер жылы гастрольдік сапарға шықпақ. Жасөспірімдер сұлу мен құбыжық ертегісін Алматы, Қарағанды қалаларында сахналайды.